францияда бірнеше жеткіншек өзіне қол жұмсағаннан кейін мектептер мен әлеуметтік желілерде буллингке қарсы күрес күшейтілді Бұлтыр қылмыстық кодекске жаңа баптар енгізілген еді соған сай оқушыны құдалаған үшін 10 жылға дейін бас бостандығын айыру және 150 елу евро көлемінде айыппұл төлету қарастырылған дегенмен елде бұл мәселе әлі дейін өзекті ресми мәлімет бойынша оқушылардың 10% проценті білім ошақтарында озбырлық көрген францияның білім министрлігі мектеп директорларын бөлең жөнде қандайда да бір ақпарат болса тікелей прокурорларға хабарлауды міндеттеп отыр буллингке қарсы күреске басымдық беріліп отыр бұған қарсы бар күшті жұмсап буллинг қылмыс қатарына енгізілді алдағы оқу маусымынан бастап барлық мектепте алдын алу бағдарламасы іске қосылады